Президентіміз Тоқаев мырзаға Маңғыстау облысының кәсіпкерлері газ сату саласында газбен айналысып отырған кәсіпкерлер өздерінің өтінішін сізге жолдап отыр. Себебі біздер Маңғыстау облысында газ жөнінде көп қысым көріп жатырмыз. Сізге дейін біз осы атқарушы органдарға қаншама хат жаздық, оның бәріне нәтиже жоқ болып тұр. Міне айналғанда біздің уыздай үйіп отқан кәсіпкерлерімізді бытыратып жеп отқан нанынан айырып жатыр. ЕТП-ға саламыз деп, биржаға саламыз деп айына осы жылына 20% газымызды алды. ЕТП-ға салғанмен де ол газ бізге келіп жатқан жоқ. Оның бізге тиімсіз екенін біз жазып жатыр жоғары жаққа хатпенен құзырлы органдарға. Енді міне ақырғы күні бүгінгі ақпан айында 22 кәсіпкердің алып отқан айына бөлініп отқан лимитін қиып тастап 22 кәсіпкер қазір далада қалып отыр. Бос 22 кәсіпкердің артында жұмыс жасап отырған қаншама адам бар, қаншама семьясы бар. Бұл 22 кәсіпкер үкіметке қаншама налог салық төлеп отыр. Соның бәрін ойлап барған уақытта қазіргі жасап отырған мына ескалардың да осы газбен айналысып отырған адамдардың ісі сіздің саясатыңызға қарсы сияқты. Сіздің саясатыңыз кәсіпкерді қорлау болса, бұлардың саясаты сізге қарсы кәсіпкерді қорлау сияқты. Біз соған түсінбейміз. Осымен өзіңіздің айналысқаныңызды тікелей назарыңызда болғанын, осы біздің мәселемізді шешіп бергеніңізді қалаймыз. Міне біз қазір Маңғыстау облысы әкімі Тұрымовқа кіре алмай отырық, сол кісіні күтіп тұр. Біздің соңғы үмітіміз сол кісі. Енді ол шешіп бермесе білмеймін не істейтінімізді. Ал сіз енді біздің елімізді оң жағына түсіністікпен шешіп береді деп сенім артамыз. Солай ма кәсіпкерлер? Тыңдағаныңызға рахмет. Сізге саулық тілейміз. Саясатыңыз егер жүргізе беріңіз, біз қолдаушыларыңыз боламыз. Алға Қазақстан!